Елбасы жолдауында айтылған қол жетімді баспана 2020 бағдарламасы аудан орталықтары мен ірі ауылдарды да қамтиды. Мысалы, биыл Қостанай облысындағы Қостанай ауданының орталығы Затобол кентінде 2 қабатты тұрғын үй пайдалануға беріліп, мемлекеттік бағдарлама бойынша 30 отбасы баспаналы болды. Олар бюджет қызметкерлері, ардагерлер және көп балалы отбасылар. Ауданда баспанаға мұқтаж әлі қанша адам бар? Осы мәселені шешу үшін тағы қандай жұмыстар атқарылады? Бұл жайында Дәуренбек Әбдібек айтады. Полиция майоры Еркебұлан Әлмұғазиннің ішкі істер саласында қызмет еткеніне 17 жыл, соның 15 жылында ол учаскелік инспектор міндетін атқарды. Жұмысында абыройлы жігіт ағасы биыл тағы бір зор қуанышқа кенелді. Оған өзі қызмет ететін Қостанай ауданының орталығындағы жаңа үйден 2 бөлмелі пәтер берілді. Қазір соңғы әрлеу жұмыстары жүріп жатыр. Енді бір айдан соң мұнда 30 отбасы қоныс тойын атап өтеді. Бұл сәтті мен ұзақ күттім. 2004 жылдан бері кезекте тұрмын. Бұған дейін отбасымызбен туыстарымыздың үйін паналадық, пәтер жалдадық. Енді сол қиындықтың бәрі артта қалды. Қуанышымызда шек жоқ. Мемлекеттік бағдарлама бойынша жалға берілген бұл пәтерлерге тұрғындар ай сайын небәрі 3000 теңге төлейді. Елбасы өз жолдауында қаражаты мен мүмкіншілігі барлар жалдау ақысын төлеп, кейіннен үйді өздеріне сатып алатын болады деп атап көрсеткен еді. Қостанай ауданының тұрғын үй коммуналдық саласының мамандары осы тапсырманы бұлжытпай жүзеге асыруды көздейді. Мамандар, алған мамандар 10 жыл аренда төлейді. Ай сайын сол 10 жыл өсіле мынау неде мемлекеттің неде істесе, да қызметте істесе, ол өзіне аударып алуға мүмкін. Қостанай ауданында әлі 600 адам үйдің кезегінде тұр. Осы сұранысты өтеу үшін биыл тағы қосқабатты 2 тұрғын үй салынбақ. Мұның сыртында облыс орталығының іргесіндегі Заречный кентінен де көп қабатты тұрғын үй тұрғызу жоспарда бар. Тек қаржылай қолдау болса болғаны. Дәуренбек Әбдібек, Ермек Мұхамедияров, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.